Бәріңе сәлем, құрметті оқушылар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге Марғұлан ағай ОБТ 2021-де келген математика сауаттылық есептерін талқылауды бастаймыз. Бұйырса алдағы уақытта осы математика сауаттылық және де физика пәндерін тікелей эфирге де шығып тұратын боламыз, нұсқатылап тұратын боламыз. Сонымен қатар керемет курстарымызды да ұмытпаймыз. Ал онда кеттік бастайық. Көп созбай сұрақ белгісінің орнына сәйкес келетін санды табыңыз дейді. Оқушылар, мынандай есептердің барлығы тек қана сіздерге де байланысты логикаларға, бұған арнайы бір формула, бұған бір өтетін тақырып, онда ештеңе жоқ. Бұл жерде кәдімгі заңдылықты табу керек. Мысалы 144, 121, 181, 64 деп тұр. Мен сразу не түсіндім? 144 деген ол 12-нің квадраты. 121 деген бұл 11-дің квадраты. 100 деген ол 10-ның квадраты. 81 деген 9-ның квадраты. 64 деген ол 8-дің квадраты. Байқадыңыздар ма? 12, 11, 10, 9, 8 болып түсіп келе жатыр. Демек келесі сан 7, 7-нің квадраты. Әрине ол 49. Есептің дұрыс жауабы, мына оқушымыз қателесіп кетті. Д жауабында тұр екен. Келесі бізде екінші сұрақ, бұл кішкене күрделі сұрақ. Екінші сұраққа теңдеулер жүйесін құру керек. Қазір Нұралиде 750 теңге ақша, ал Мадиде 600 теңге ақша бар еді. Нұрали Мадиге қарағанда ойынға 2 есе көп ақша жұмсағанда, Нұралиде Мадиге қарағанда 2 есе аз ақша қалды. Олар ойынға барлығы қанша ақша жұмсаған табыңыз дейді. Оқушылар, мынау теңдеулер жүйесін құрған кезде ең басты дұрыс, сапалы және шатаспай құру керек. Қараңдар, мен сіздерге қазір теңдеулер жүйесін құрып көрсетейін. Ең басында битек Нұралиде 750 теңге ақша болған. Ол тұратта ойынға құртып тастайды. Сондықтан мен азайту таңбасын қоямын. Ойынға ақшасын өзі құртсайды, яғни ақшасы азая, дұрыс па? Қандай да бір x деген ақшаны құртады. Мынау x деген оқушылар бұл құртылған ақша. Естерінен шығармаңдар. Дальше кеттік. Сол кезде ода қандай да бір x ақша қалады. Y деген ақша қалады. Түсінікті ғой? X құртылған ақша, y қалған ақша. Дальше кеттік. Мадиде 600 теңге ақша болған. Осыдан Мади тұратта қандай да бір z деген ақша құртады. Сол кезде ода К деген ақша қалады. Естерінен шығармаңдар. Енді бізге айтады, Нұрали Мадиге қарағанда 2 есе көп ақша жұмсады дейді. Нұрали деген бізде бірінші адам ғой, ол X-ке байланысты айтып жатыр. Мынау бізде Нұрали оқушылар, мынау бізде Мади. Осы Нұрали Мадиге қарағанда 2 есе көп ақша жұмсады дейді. Жұмсады деген жаңа құртылған ақшасы оқушылар. Яғни біздің неміз X-іміз бұл кімге? Нұралидікі Мадиге қарағанда 2 есе көп Z деген ақша құртқан екен. Түсінікті ғой, X дегеннің барлығы құртылған ақшалар. Ағай негізі Y-ті 2К деп алмадыңыз сендер, бұл қалған ақшалар. Әлі асықпаңдар. Енді айтады, Нұралиде Мадиге қарағанда 2 есе ақша аз қалды дейді. Яғни оқушылар, Нұралиде Мадиге қарағанда енді 2 есе аз ақша қалыпты. Сонда бізде осындай 4 теңдеу жүйесі құрылды. 4-еу екен. Бізге қазір задачамыз нені табу керек? Олар ойынға барлығы қанша ақша жұмсады дейді. Бізге қазір жұмсаған ақшаларын табу керек. Қалған емес, жұмсаған. Жұмсағандарды біз не деп алдық? Жаңа ғана айттым, X пен Z, яғни құртылған, жұмсалған, екеуі бір мағына. Яғни X пен осы Z-тің қосындысын тап деп жатыр. Жалпы қанша ақша құртты деп жатыр. Сол қаншаға тең. Ал енді есепті шығарып көрейік. Қараңдар, мен қазір былай істейін. Мынау тұрған үшінші теңдеуден, осы X-тан мәнін алып кеп мына жерге қоямын. Біріншіге. Сонда не шығады екен жазайық. 750 минус x-тің орнына 2z кеп қойылады. Тең. Енді мынау y-тің орнына сразу мен нені қойсам болады? Или тұра берсін ба? Давайте сразу мен y-тің орнына мынау y-тің мәнін алып кеп қойсайын. К бөлінген 2-ні. Қазір есепті сразу шығару үшін. Дальше кеттік. 600 минус, енді мынау z-тің орнына z тұра берсін. Өйткені бізде үстінде z бар уже. Дальше кеттік. Есепті тез шығару үшін бұл. Енді мына жақта К деген әріп тоже К болып тұра берсін. Яғни 2 теңдеу жүйесінде 2 әріп болса, 2 айнымалы деп айтсақ болады, немесе қосып азайтқан өте оңай болады. Енді давайте осы жерден азайта салайық сразу. 750-ден оң жақ пен сол жақтың барлығын азайтамыз, үсті мен астын. 750-ден 600 азайтатын болсақ, бізде шығады 150, мұқият қараңдар. Минус 2z-тан азайтамыз тағы да минус z-ті. Осы жерде көбісі қателеседі. Мұқият қараңдар. Минус 2z-тан азайтамыз минус z-ті. Яғни жақша бізде минус пен минус көбейтіліп плюсті береді да, бізде минус 2z плюс z шығады, бұл бізде минус z-ке тең болады. Түсінікті ма? Біреуі картопты жарып плюс z деп жазып жүрмеңдер. Так, минус 2z-тан азайтамыз тағы да минус z-ті, ол бізде сонда минус z шығады екен. К бөлінген 2-тен К-ны азайтатын болсақ, минус К бөлінген 2 шығады. Типа как 0,5 литрдан азайтасыңдар 1 литрді. Сонда сендерде минус 0,5 литр қайттан шығады. Тоже осы моментте қателесіп қойып жүрмеңдер. Егер сен наоборот К-дан К2 бөлінген азайтатын болсаңдар, онда сендерде плюс К бөлінген 2 шығушы еді. Керісінше азайтсаңдар, онда минустан басымен шығады. Так, енді кеттік ал.
Ары қарай не істейміз оқушылар? Ары қарай қиын түгі жоқ. Қазір давайте былай істейік, барлығын 2-ге көбейтіп және ортақ бөлім берейін. Мынаған 2 берейін, мынаған 2 берейін, мынаған да 2 берейін. Соны 150-ді 2-ге көбейтсем 300 минус 2z тең минус k болады. Я мынаған да ортақ бөлім, мынаған 1 барады ғой. Минус k болады. Енді бүйте сақ болды оқушылар, самый оңай жолы. Мынау бірінші теңдеулер жүйесіндегі екінші қатар көріп тұрсыңдар ғой, 600 минус z тең k деген. Соған келіп мына жерге қайттан қоямын. Бұл одан ешқашан қорықпаңдар, бұл теңдеулер жүйесі барлығы бір-бірімен теңесіп шыға береді бұндай есептердің барлығы. Мен қазір мына екі қатарымен жұмыс істеймін енді. 300 минус 2z тең минус k және 600 минус z тең k дегенмен. Мұқият қараңдар. Давайте сары пасын алайын. Давайте мен қазір былай істейін. Самый оңай жолын іздеп жатырмын. Екеуін бір-біріне қосылайын. Не болады екен? Так, мына жақта бәрін дұрыс істедім ғой, иә? Барлығы дұрыс. 300-ге 600-ді қоссам қанша болады оқушылар? Бізде мына жаққа жазайын. 900 қосып жатырмын. Так, минус 2z-ке қосамын минус z-ті минус 3z болады. Тең, минус k-ға қосамын плюс k-ны қысқарып 0 болып кетеді, иә? Біреу минус, біреу плюс 0 шығады. Енді бар болсам 900 тең 3z, z тең 300 шығады екен. Біздің z-іміз 300 табылды. Енді бізге x-ті табу керек оқушылар. Құртылған кімнің? Нұралидің құртқан ақшасын табу керек. Біз қазір мадиткін таптық. Оны табу енді өте оңай. Оны қайға қойып табасақ болады? Оны мен сендерге айтайын, қазір x-ті қайдан табасам, міне, мына жерге қойсам болады. Мына жерге көріп отырсыңдар ма? X тең 2z деп тұр. X-ті табу үшін не істейміз? Z-тің мәнін қойсылайық. 2 z-тің орнына 300-ді қоямыз, сонда бізде x-іміз 600 теңге шығады екен. То есть, получается, біздің Нұралиіміз 600 теңге, Мадиіміз 300 теңге құртыпты. Екеуінің жалпы құртқан ақшасын қосатын болсақ, x пен z-ті. Онда бізде шығады екен 900 теңге. Есептің дұрыс жауабы Е вариантта тұр. Мына оқушымыз қателесіп кетіпті. Д вариантын жазып. Сондықтан есептің дұрыс жауабы Е варианты. Келесі есебіміз бізде бақта 3 көбелек 2 ара ұшып жүр. Гүлге бірінші болып араның қону ықтималдығын табыңыз дейді. Оқушылар, бұл бізде ықтималдықтар теориясының есептері. Бұның неше түрлі күрделі түрлері де бар, оңай түрлері де бар. Қараңдар, мына жерде мысалы бізге бақта 3 көбелек ұшып жүр екен және 2 ара ұшып жүр. Жалпы қанша бізде жәндік ұшып жүр? Яғни үшеу, екеу, иә, сонда барлығын қоссақ бізде 5 ұшып жүр екен. Ара мен көбелектің сандарын қосқан кезде жалпы 5 ұшып жүр. Соның ішінен араға бірінші болып, яғни гүлге осы араның бірінші болып қону ықтималдығын табыңыз дейді. Яғни бізде 2 ара ғой жалпы. 2 араны бөле саласыңдар, бітті. Есеп осымен шыға келеді. 2-ні 5-ке бөлетін болсақ, бізде шығады 2 бөлінген 5. Е жауабында тұр екен. Қарапайым нәрсе. Келесі сұраққа өтейік. Қорапта 2 ақ, 3 қара, 5 сары шарлар бар. Кездейсоқ таңдалған бір шардың қара түсті болу ықтималдығын табыңыз дейді. Яғни оқушылар, бір коробка жатыр, коробканың ішіне бүкіл осы 2 аққа, 3 қара, 5 сары шарлар жатыр екен. Соның ішінен бүйтіп ала салған кезде бізде именно қараның болу ықтималдығын табу керек. Онда жалпы цветтерді қосып шығайық. 2, 3, 5 барлығын қосатын болсақ, бізде шығады 10 тал. Енді қараңдар, мұқият, бізге именно қара тал керек, иә, қара шығу керек. Демек бізде жалпы 3 қара бар екен. Осы жалпы 10 шардың ішінде 3-еуі қара екен. Демек алу ықтималдығы бізде 3-ті 10-ға бөле саласыңдар. Мысалы бізге егер 5 сарыны тап десеңдер, 5-ті 10-ға бөлуші едік. Түсіндік деп ойлаймын, қиын түгі жоқ. 3-ті 10-ға бөлетін болсақ, 0,10-нан 3 деген жауап шығады екен. Телефонды қойып қойын, қазір калькулятор керек болады келесі есептерде. Так, 0,10-нан 3 деген А жауабы дұрыс болады. Мына оқушымыз қателесіп С вариантын белгілеп қойыпты. Так, кеттік дальше. Айтпақшы, мына жерде бірдеңе айта салайын. Егер де осы есептің тағы бір түрі бар, қара түсті емес, қара түстен басқа түстердің болу ықтималдығы дейтін болса, онда ол С варианты болушы еді. Өйткені именно қарадан емес, басқалар болу керек. Ол ақ па или сары ма деген секілді, бірақ қара болмау керек дейтін сұрақ келіп қалса, онда С варианты дұрыс болушы еді. Біздің оқушымыз қателесіп кетіпті. 6 адамды кезекке неше тәсілмен қоюға болады анықтаңыз дейді. Оқушылар, бізде жалпы 6 адам бар екен. Бұл бізде комбинаторика тақырыбы. Комбинаторика тақырыбында 4 формуланы жақсы білсеңдер, негізі күрделі есептерінде шығара бересіңдер. Қараңдар, 6 адам бар, сол 6 адамды кезекке неше тәсілмен қоюға болады дейді. Мысалы, қарапайым бір мысал келтірейін. 1, 2, 3 деген сан бар, иә? Осы 3 санды біз неше тәсілмен орындарын ауыстыра алсақ болады екен. Мысалы, мен 1, 2, 3 деп жазсам болады, уже бір тәсіл кетті. Одан кейін 1, 3, 2 десем болады, немесе 3, 2, 1 десем болады, сосын 3, 1, 2 десем болады, одан кейін барып 2, 1, 3 десем болады, және 2, 3, 1 десем болады. Байқадыңдар ма? 6 тәсіл, қайталанбайтын. Әр түрлі 6 тәсіл бар екен бізде. Енді бұны бүйтіп әрине жазып жүрген өте ұзақ болады. Өйткені яқта 6 адам бар екен. Сен 6 адамды мысалы
x, y, z, k деп белгілеп сөйтіп айналдыратын болсаң, сен 2 жыл отырасың. Ол өте ұзақ, сондықтан да бұндай кезде бізге көмекке келетін бірінші формула алмастыру деп аталады. Ол қарапайым 6 адамның факториалын табасыңдар болады сразу. Мысалы, мына жерде 3-тің де факториалын табасыз болады. 3-тің факториалы дегеніміз бұл 3 көбейту 2 көбейту 1, яғни 3-тің өзімен қоса одан кейінгі сандардың көбейтіндісі факториал деп аталады. 6-ның факториалын табу үшін біз 6 көбейтілген 5 көбейтілген 4 көбейтілген 3 көбейтілген 2 көбейтілген 1 деп жазып шығамыз, барлығын бір-біріне көбейте саламыз. Сонда бізде шығады екен, қателеспесем, 720 деген сан шығады екен. А жауабы дұрыс болады. Түсіндік деп ойлаймын. Так, дальше кеттік. Диаграммада арманның нысананы көздеп ату жарысынан жинаған ұпайлар саны кескінделген, ұпайлар санының модасын табыңыз дейді. ОБТ-да өте көп келетін түрі, ол бізде мода, медиана деген сияқты есептер көп келеді. Мода дегеннің мағынасы, оқушылар, бұл осы берілген сандардың ішінен көп қайталанатын санды мода деп атаймыз. Түсінікті ма? Мысалы, қараңдар, 15 деген сан бізде қанша түрі бар екен? Мен қазір қара цвет алайын. Так, қап-қара. 15 деген сан, мен сіздерге көрмеу мүмкін, 15 деп тұр. 15 тағы да бір 15 бар екен. Бізде 15 деген саннан екеу бар екен. Міне, көріп отырсыңдар. Келесі 20 деген саннан қанша бар екен? 20, так, екеу ғана бар екен тоже. 20 саннан бізде екеу бар екен. Келесі 25-тен басқа ештеңе жоқ. Бұл, значит, ең азы уже алмай қойсақ болады. 18 деген сан тоже жалғыз өзі, 16 деген өзі ғана екен. Сонда бізде 15 пен 20 деген сандар көп қайталанып жатыр екен. 2-2-ден. Екеуде бір деп тұр, есептің дұрыс жауабы 15 және 20 деген Б жауабында тұр екен. Келесі 7-ші сұраққа өтейік. А оң, Б теріс сан, ал С 0-ге тең дейді. Онда мына сандарды дейді көбейтіп қосқан жатқан аралықты табыңыз дейді. Бұл бізде логикалық есептердің қатары десек болады. Бұл да ешқандай қиындығы жоқ. Қараңдар. А оң дейді. Оң деген оқушылар, ол бізде плюс сандар, иә? Б деген бізде теріс сан екен, қандай да бір. Біз білмейміз ол қандай сан екен. Енді плюс сан мен теріс санды көбейтсек не болады, оқушылар? Плюс сан мен теріс санды көбейтсек, әрине бізде теріс шығады. А мен бұны көбейтсек, нәрсе минус қандай да бір x деген сан шығады деп өтірік айта салайық. Енді плюс Б мен С-ны көбейтсек, яғни теріс сан мен 0-ге көбейтсем. Кез келген санды 0-ге көбейтсеңдер, әрине ол 0-ді береді. Тағы да плюс А мен С-ны көбейтсең дейді. Оң санды 0-ге көбейтем. Кез келген санды 0-ге көбейтсеңдер, ол 0-ді береді. Сонда мына жалпы теңдеуден бізде минус x деген ғана шығады екен. Енді минус x деген сан, қандай да бір кез келген, ол минус 37 болуы мүмкін, минус 143 болуы мүмкін, минус 1 болуы мүмкін, минус 0,5 болуы мүмкін. Білмейміз оны. Ол қай аралықта жатуы мүмкін? Ол бізде оқушылар С вариантына жатады екен. Минус шексіздіктен 0-ге дейін, яғни кез келген бір сан болуы мүмкін, ол минус 453.645 сан болуы мүмкін, иә? Сонда да минус шексіздіктен 0-ге дейін деген жауап шығады екен. Міне, ағай, мына жерде мысалы оқушы қараса 0-ден плюс шексізге дейін бұл қателесіп кетті, дұрыс нетпеген, көбейтпеген, ар жерде плюс сан шығады деп ойлап қалды ғой. Сонда дұрыс жауап С варианты болады. Дальше кеттік, келесі неге өтейік? 8-ші сұраққа. Айнұр дейді 4, 5, 6, 7, 8 цифрларын қайталамай 5 таңбалы сандарды құрастырады. Осы сандар арасында 57 санымен аяқталмайтын қанша сан бар екенін табыңыз дейді. Оқушылар, мына есебі оңай болушы еді, егер де бізге 4, 5, 6, 7, 8 сандарды әртүрлі қылдырып, жаңағы алмастыру несі тәсілі бойынша әртүрлі орналастыратын болса деп сұрақ қоятын болса, біз сразу 120 деген Б вариантын белгілей салушы едік. Өйткені енді 4, 5 цифр бар, 1, 2, 3, 4, 5. 5 цифрды әртүрлі қылдырып алмастыратын болсақ, 5-тің факториалын табасақ, есеп шыға салады. Бірақ бізге айтып жатыр, 57 санымен аяқталмайтындай қылдырып істеу керек. Бұның мағынасы қалай сонда? Біз алдымен осы 5 цифрдың несін факториалын табассақ болады. Яғни неше түрлі тәсілмен құрастыруға болады екен. Сонда бізде жалпы 120 шығады екен. Бірақ мұқият қараңдар оқушылар. Бізде қандай да бір сандар бар да, мысалы 4, 5 демей қойып, мысалы 4, 6, 8. 4, 6, 8, сосын соңғысы 5, 7. Енді мұқият қараңдар. 5, 7 деген бізде қайталанып тұрып қалды, 57 санымен аяқталмау керек бізге именно. Сонда біз енді қалған үшеуі бар емес болса, 3 санын қанша тәсілмен алмастырсақ болады оқушылар. Қазір түсіну үшін көрсетейін. 4, 6, 8, 57 десек болады. Немесе 4, 8, 6, 57 десек болады. Одан кейін 4 емес, одан кейін 8, 4, 6 десек болады, 8, 6, 4 десек болады, немесе 6, 8, 4, одан кейін 6, 4, 8. Яғни, жаңа ғана көрсеттім,
үш санға әрқашан 6 тәсіл қойсақ қана болады екен. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау. Осының барлығында бізде 57 деген сандар соңында жазылмауы керек. Сонда не түсініп жатырмыз оқушылар? Біз осы 5 цифрды 120 рет істесек болады, бірақ соның ішінде 120-ның ішінде 6 рет 57 деген сан қайталанбау керек. Түсініп жатырмыз ғой? Алдыңғы 3 цифры өзгере береді да, соңғы 2 цифры 57 болмау керек именно. Сондықтан да осы 120-дан азайта саламыз 6 тәсілді азайта саламыз. Сонда бізде жалпы 114 тәсіл шығады екен. Мысалы егер 57 емес 75 болатын болса, онда есебіміз дұрыс шығады мысалы. То есть 114-тің ішіне осы 75 деген бар. Түсіндік деп ойлаймын, бұл да кішкене сәл логикалық есеп, бірақ та шығаруға болады екен. Жауабы дұрыс болады. Келесі сұраққа өтейік. Отбасы өздері тұратын пәтердің күрделі жөндеуін өткізу үшін келесі 3 фирманың қызметін пайдалануға болады. Кесте фирма жұмыстарын түсқағаз жапсыру бойынша құны бағасымен теңгемен көрсетілген. Егер пәтердің түсқағаз жапсыратын бөліктерінің ауданы мынандай болса, онда тиімді бағаны табыңыз дейді. Қараңдар оқушылар. Бұндай есептер енді қатты қиын емес, бұл жерде есептеу ғана керек. Жалпы пәтер үй барда, үйдің ішінде бізде 65 метр квадрат екен ауданы үйдің. Сол 65 метр квадратты полностью жабу үшін оларға осындай 3 тал фирма бар екен, өздерінің бағаларын қойып берген. Егер бүйтеді қараңдар, 65 метр квадрат бізге 41 метр квадраттан егер асатын болса ауданы, онда сендерге мынандай скидкалар істеп береміз дейді 3 фирма. Біз мыналарды қарамай қойсақ болады уже. Өйткені 20 метр квадратқа дейін дейді, мына екеуінің арасы дейді, бұлар уже маңызды емес. 41-ден асып кетті ғой біздің 65-міз. Демек осы үшеуін ғана қарастырамыз. Енді бұл жерде самы енді есептеп өтпей қойын, дұрыс жауабы 650 деген екінші фирма болады. Қараңдар, қалай есептесек болады? Біз 65 метр квадрат, жалпы. Осыны көбейтеміз, біз 1 метр квадратқа 650 теңге береді екенбіз. Сонда 65 метр квадратқа біз 650-ді көбейтеміз, жалпы ақшасын есептеу үшін. Және де осы шыққан көбейтіндіні біз не істейміз? 20% скидкамен алады екенбіз. 20% табу үшін оқушылар жай үшін 0,2-ге көбейтесіңдер болады. Яғни бөлігіне көбейтесіңдер болады. Немесе пайызға айналдырып 2 жыл жүрсеңдер болады, ол да ұзақтау. Лучше пайыздың осындай сандықмен айналдыру үшін кеске, мысалы 30% скидка болса, оны 0,3 деп жазсаңдар болады көбейтіп. 10% болса 0,1 деп жазсаңдар болады. Енді бұны пайыздық тақырыптар деген 5-ші сыныптікі өте оңай. Түсіндірмей қойсаңдар түсінетін шығарсыңдар. 65-ті 650-ге көбейтіп, сосын 20% скидкаға 0,2-ге көбейте саласыңдар, сонда есептерінің қазір жауаптары шығатын. Кстати, асықпаңдар әлі, мен қазір 20% скидкасын табамын ғой. 65-ті көбейтем 650-ге, енді оның 20%-ын табайық скидкасын, ол бізде 8450 теңге екен. Енді 8450 теңге скидка жасап берем, братан дейді. Сонда жалпысынан осыны азайта саламыз, қайттан 8450-ді. Қайттан 65 көбейтем 650-ге, одан азайтамын 8450 теңгені. Сонда біз қанша теңге төлейткенбіз? 33800 теңге төлейді екенбіз. Ол бізде С вариантында тұр міне. Түсіндік қой, 650 теңгеден 65 метр квадрат сатып алдың, 20%-ін алып тастайсың, сонда сенде 33800 теңге төлейді екенсің. Қарапайым. Келесі кестеде баспаханадан соңғы 3 айда шыққан ашық хаттар саны көрсетілген дейді. Міне ашық хаттар құттықтаймын, мерейтойыңмен, туған күніңмен деген сияқты. Бізге айтады, бірінші сұрақ, желтоқсан айындағы құттықтаймын ашық хатының саны алдыңғы 2 айдағы жалпы тираждың 3-тен 1-не тең дейді. Есептеп көрейік, қараңдар. Ең алдымен бізге құттықтаймын деп жатыр. Құттықтаймын дегені желтоқсан айында нейді? Алдыңғы қазан айы мен қараша айында құттықтаймын деген сөз ғана. Сол осы екеуінің қосындысының 3-тен 1-не тең дейді. Онда бетек қазан айында бізде 730 хат келген құттықтаймын деген, қараша айында 800 келген, барлығы 1530 екен. 1530 ол желтоқсан айының хаттарының 3-тен 1-не тең. Сонда 3-тен 1-ге көбейте салам, немесе 3-ке бөлесем де болады. Сонда бізде оқушылар желтоқсан айында 510 құттықтаймын деген хат түсіпті. Мына екеуіне қарағанда, екеуінің қосындысына 3-тен 1-не тең екен. Келесі, мерейтойыңмен деген екінші сұрақ. Желтоқсан айындағы мерейтойыңмен ашық хаттың саны алдыңғы 2 айдағы жалпы тираждың 40%-не тең дейді пайызына. Сонда қараңдар, мына екеуін алдымен қосып алайық. Мерейтойыңмен деген 840-қа қосамын 880-ді. Енді 1720 шықты. 1720 деген сан, бұл осы қазан мен қараша айындағы жалпы сан. Бізге айтып жатыр, желтоқсан айындағы жазған хаттар осы жалпы санның 40%-тен тең дейді. 40% табу үшін не істейміз оқушылар? 0,4-ке көбейте салсаңдар болады. 0,4-ке көбейте салам, сонда 688 шығады екен. Мына күні хаттар түскен. Келесі, туған күніңмен дейді.
Желтоқсан айындағы туған күні мен ашық саны алдыңғы 2 айдағы жалпы тираждың арифметикалық ортасына тең дейді. То есть не деп жатыр бізге оқушылар? Мына желтоқсан айының соңғы туған күнімен деген хаттар бар емес па? Желтоқсан айында келген. Мынау алдыңғы 2 айдың арифметикалық ортасына тең дейді. Яғни 925-ті қосамын 1005-ке, шыққанды бөлемін 2-ке. Арифметикалық орта деген 2 сан болса, екеуін қосып 2-ке бөле саласыңдар. Қанша сан бар, сонша санға бөлесіңдер. Сонда бізде 965 шығады екен. Міне, 510, 688, 965 деген жауапты іздейтін болсақ, ол бізде С нұсқасына тұр екен. Мына оқушымыз тағы да қателесіп кетіпті. Келесі 11-ші сұраққа өтейік. Кеседе Ақкөл ауылындағы барлық номер 1, 2, 3 мектептердің 4 жылдағы мектеп бітірушілердің саны көрсетілген. Кесені пайдаланып төмендегі тұжырымдардың қайсысы ақиқат екенін табыңыз дейді. Оқушылар, мынандай есептерде сендерге бір сразу лайфхак айтайын, чтобы қосып уақыттарын алмау үшін. Бұндай кезде не істесеңдер болады? Бізге айтып жатыр, қай жылы ең көп оқушылар бітірді деп жатыр, немесе қай жылы ең азы бітірді деген секілді. Жауаптарынан давайте былай істейік біз. Ең бірінші қай жылы ең көп бітірді екен тауып алайық. Мысалы, бірінші мектепке қараңдар, 2014, 2015, 2016, 2017 жылдар беріп қойған. Сразу оңай жолын көрсетейін. Осы бірінші номер, бірінші қатардағы ең үлкен санды іздеңдер. 45, 56, 61, міне 61 кетті. Плюс қойып қойық. Келесі, номер 2-ден тоже үлкен санды іздеңдер. Номер 2-ден. Ол бізде 43 міне. Көріп отырсыңдар. Тоже плюс қоям. Келесі, номер 3-ден табайық. 33, 25, 39, 10 дейді. 39 ең үлкен. Сонда бізде 2016 жылы 61, 43, 39. Осы жылы, 2016 жылы өте көп түлектер бітіріпті. Ондай жауап бар ма екен, көрейік. 2016 жылы ең көп мектеп түлектері бітірген дейді. Міне дұрыс жауап. Енді сендерге сұрақ қою мүмкінсіздер. Ағай, ал ең аз бітіргендер тапсақ, ондай жауап бар ма, мүмкін ба болу? Ол уже мүмкін емес. Тауып көрдіңдер, мысалы, ең азын іздеп неқтан. Ол бізде 2017 жылы көріп отырсыңдар, 2017 ма? Не еді? 2017 жылы ең аз бітірген 21, 13, 10 көріп отырсаңдар, цифрлардың барлығы аз, барлығынан аз болып тұр. Енді ондай жауап бар ма екен, көрейік ал. 2017 жылы ең көп мектеп бітірген деп жатыр. Ең аз дейтін болса, онда апелляцияға бересіңдер уже, өйткені бір вариантта екі жауап дұрыс болуы мүмкін емес бұндай кезде. Сондықтан да есептің дұрыс жауабы С варианты болады екен. Келесі 12. Диаграммада балабақшадағы бір топтың балалардың салмақтары көрсетілген, балалардың орташа салмағы қандай екенін табыңыз дейді. Орташа салмақ, арифметикалық орта дегендер өте оңай нәрсе. Мынаның барлығын қосасыңдар, қанша цифр бар, қанша сан бар, соған бөле саласыңдар. Яғни бізде 20, давайте бәрін қосып жасайын тез. Ең бірінші бізде 20, қосамын 22, қосамын 21, қосамын 17, қосамын 24, қосамын 19, қосамын 24, қосамын 23. Бізде жалпы 170 деген сан шықты. Мынау салмақтардың. Енді осыны аламда бөлемін. Қанша сан бар бізде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8-ге бөледі екен. Сонда бізде шығады 21 бүтін 25 деген нақты сан шығады екен. Жауабында тұр екен міне. Енді қазір кейбір оқушы айтуы мүмкін, ағай не үшін калькулятор қолданып отырсыз? Енді мен бұның бәрін қосып, бөліп, жазып отыратын болсам, ол сендердің уақыттарыңды алады. Ең басты сендерге есептің қалай шығару керек екенін түсіну керек, дұрыс па? Немесе ОБТ-да да калькулятор береді ғой қазіргі кезде. Біздің кезде бермейді енді. Дальше 13-ші сұрақ. Қала тұрғындарының әкімшілікке келіп түскен өтініштерінің дейді соңғы 4 күндегі сандар берілген. Алғашқы 2 күнде келіп түскен өтініштер саны соңғы 2 күндегі келіп түскен өтініштер санынан қанша артық екендігін табыңыз дейді. Короче, оқушылар қараңдар. Бірінші алғашқы 2 күні, соңғы 2 күннен қаншаға артық екенін табу керек. Алғашқы 2 күні, бірінші күні 120 хат түскен, 120, екінші күні 100 хат түскен, екеуін қосатын болсақ 220 шығады. Келесі 3-ші күні бізге 60 хат түскен, 4-ші күні 80 хат түскен. Екеуін қосатын болсақ 140 шығады. 220-дан 140 азайта салатын болсақ қаншаға артық болады екен? Алғашқы 2 күні 220, келесі 2 күні 140 түскен, азайта салатын болсақ 80 хатқа, мынау 80 хатқа артық екен. Сонда есептің дұрыс жауабы Б жауабында тұр екен. Оқушымыз қайттан 100 деген қате жауапты белгілеп қойыпты. Келесі 14-ші сұрақ. Сыныптағы қыздар саны ұлдардың 50%-на тең, ұлдардың саны қыздардың неше пайызын құрайды дейді. Мына есеп негізі көбісі қателеседі. 50 деген міне уже жауабы қате белгілеп қойыпты. Қараңдар, бұндай кезде не істейсіңдер? Бұл кері пайыз деп аталады. Бұл кезде қалай істеу керек? Ең алдымен бүйтеді. Сыныптағы қыздардың саны ұлдардың санына 50%-на тең дейді. Яғни оқушылар, ұлдардың алдымен ең басында ұлдар бізде 100% болған, дұрыс па? Ал қыздар болса,
Қыздарды давайте мен y деп бастадым, x деп басайын. Ұлдарды x деп алайық. Қыздар бізде y болсын. Y бізде 50% екен. Мынау бізде 100% бастапқыдағы ұлдардың саны. Енді осы пропорциядан қаншаға артық екен тауып алайық. Яғни давайте бір-біріне қарама-қарсыларын көбейтейік, пропорция істейік. X пен 50-ді көбейтсем 50x шығады. Тең 100 бен y-ді көбейтсем 100y шығады. Енді x-ті таба салайық. X табатын болсақ 50-ді мына жаққа бөлу қылдырып жіберемін. Сонда 100y-ді 50-ге бөлсем 2y шығады екен. Яғни оқушылар, бұл дегеніміз не? Ұлдардың саны қыздарға қарағанда 2 есе артық екен. Немесе қыздардың саны ұлдардың 50%-ын құрайды. Жалпы ұлдар мысалы 100 болса, қыздар 50 деген мағына білдіріп тұр. Енді біз қазір кері қайттан пайызға келтіреміз осыны. Кері пайыз деп аталады. Енді қалай істейміз оны? Қараңдар, түкте қиындық жоқ. Енді біз былай істейміз. Кері пайыз деген енді наоборот, қыздарды 100% деп аламыз. Осы қыздардың, бізге айтып жатыр, ұлдардың саны қыздардың неше пайызын құрайды деп кері сұрап жатыр. Мынаны қайттан бастапқы мән қылдырып 100 деп аламыз да. И біздің x-іміз, ұлдар ғой, x-іміз ол бізде 2y-ге тең болды. Осы қанша пайызын құрайды деп, осы жерден қазір x пайызы табамыз ұлдардікін. Біздің x-іміз ұлдар, ол бізде 2y екен, көз жеткіздік не тең екеніне, соны жазып қойдым сразу, штопқа қысқару үшін. Сонымен x пайызы табатын болсақ, не істейміз пропорциядан? Қарама-қарсыларды көбейтеміз, 2y пен 100-ді көбейтеміз, 100%-ді, осыны бөлеміз, мына тұрған үшінші y-ге. Сонда y пен y қысқарады да, 2 мен 100-ді көбейтсек, 200% деген жауап D жауабына тұр екен. Бұндай есептерде де шатаспаңдар, бұны кері пайыз деп аталады, біліп жүріңдер. Егер мысалы біріншісінің неше пайызы, сосын екіншісінің біріншісінің неше пайызы дейтін кезде всегда өйстіп істесеңдер болады. 15 сұраққа келіп жеттік. Қабырғалары жай сандар және периметр 16-ға тең тікбұрыштың ауданын табыңыз дейді. Оқушылар бізде жалпы жай сандар және құрама сандар деп екіге бөлінеді. Жай сандар дегеніміз, мысалы қарапайым ретінде бір любой сандар жаза берейін. Мысалы, давайте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 дей салайық. Жай сан мен құрама санның айырмашылығы қандай? Жай сан дегеніміз оқушылар тек қана екі рет қана бөліне алады. Ол біріншіден мысалына 2 деген сан көріп тұрсыңдар, бұл 2-ні сендер 1 деген санға бөле аласыңдар, және өзіне 2 деген санға бөле аласыңдар. Келісесіңдер, 2-ні 1-ге бөлсеңдер 2, 2-ні 2-ге бөлсеңдер 1 шығады. 3 деген санды тура солай бірге бөле аласыңдар және өзіне бөле аласыңдар. Қалған сандарға бөле алмайсыңдар. 4-ті 1-ге бөле аласыңдар, 2-ге бөле аласыңдар, 4-ге бөле аласыңдар. Яғни 4-ті 1-ге бөлсеңдер 4, 2-ге бөлсеңдер 2, 4-ге 4-ті бөлсеңдер 1 шығады. 5 деген сан тура солай 1-ге және өзіне ғана бөлінеді. 5-ге. 6 деген сан 1-ге де бөлінеді, 2-ге де бөлінеді, 3-ге де бөлінеді, 6-ға да бөлінеді. 7 1-ге және өзіне бөлінеді. 8 деген ол 1-ге, 2-ге, 4-ге, 8-ге бөлінеді. Бұны ағай не үшін көрсетіп жатсыңдар сен, қазір сендерге түсіндірейін. Жай сан әрқашан 2 санға ғана бөліне алады. Біліп жүріңдер. Ал құрама сан деген ол 2-ден көп сандарға бөліне алады. Яғни мына 4 деген цифрымыз, санымыз, бұл бізде құрама санға кіреді. Q деп қойын. 6 деген сан бұл Q құрама сан. 8 деген тоже құрама санға болады. Ал қалған мынау 2, 3, 5, 7 деген сандар бұл бізде жай сандар. Өйткені ол тек қана өзіне және де 1 деген санға ғана бөліне алады. Ал ағайына 1 деген сан шешсеңдер, бұл 1 деген сан жай сан және құрама санда емес. Бұл ешқайсысы емес. Түсіндік деп ойлаймын. Бұл не үшін түсіндірдіңіздер? Қазір есеп шығару үшін бұл өте қатты көмегін тигізеді. Қараңдар. Периметр 16-ға тең тікбұрыштың ауданын табыңыз дейді. Бізде бір тікбұрыш бар екен. Осының қабырғасы біреуі y болсын, біреуі x болсын. Периметр 16-ға тең деген сөзіміз, жалпы периметрі барлығын қосындысы 16-ға тең болу керек. Сонда x-ға x-ті қоссақ 2x, y-ға y-ті қоссақ 2y, осының барлығы 16-ға тең екен. Енді давайте осы жерден x плюс y жақшан сыртынан 2-ні шығар жеріп арғы бетке бөлу қылдырып жіберсеңдер, сендерде 8 шығады екен. Яғни мынау 2 қабырғасының қосындысы x пен y-ті 8-ді береді екен. Енді қараңдар. Мынау қатардан бізге x пен y-тің қосындысы 8 болу керек. Қандай да бір мысалы 2 санның қосындысы 8-ден 8 болу керек, одан аспау керек, көріп отырсыңдар міне. Сондықтан да бізде жай сандар бұл қандай сандар? 1-ден 8-ге дейінгі аралықта. Бұл 2 деген сан, одан кейін 3 деген сан жай сан, 5 деген сан жай сан, 7 деген сан жай сан. Қалғандары құрама сандар болып кетеді. 4, 6, 8 дегендердің өздері. Енді қараңдар оқушылар, осы жерден 4 цифрды көріп тұрсаңдар, осы 4 санның қосындысы 8 болатындай қандай сандар жасасақ болады? Ол бізде 2 мен 3-ті қоссақ 5, қате, 2 мен 5-ті қоссақ 7,
8-ге теңеспей қалды. 2 мен 7-ні қоссақ 9 асып кетті. Тек қана 3 пен 5-ті қоссақ бізде 8 деген сан шығады екен. Демек 3 пен 5-ті қоссақ 8 шығады, ал аудан табу үшін не істейміз? Біз 3 пен 5-ті көбейтетін болсақ, шынымен де 15 шығады екен. То есть 3 пен 5-ті көбейтсек 15, қоссатын болсақ бізде 8 шығады. Түсіндік деп ойлаймын. Ағай, басқа сандар нәрсе алынбай ма? Мысалы 7 мен 1 де мысалы 1-ге қою мүмкін. Жоқ, не үшін? Себебі 1 деген сан бізде жай сан және құрама сан емес. Бізге есептің берілгені бойынша қабырғалар жай сан ғана болу керек. Либо ол бізде наяғы 3, наяғы яғни 5, немесе наяғы 5, наяғы 3 без разницы. Сонымен есептің дұрыс жауабы С варианты болады екен. Қалған жауаптар қате. Сонымен оқушылар, бүгінгі нұсқаулар түсінікті болса, комментарийға тез лайк, пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Тағы да алдағы уақытта тікелей эфирге шығып тұратын боламын. Сонымен қатар өзіміздің керемет мега курстар Pro атты жаңа курстарымызды сіздерге паш ететін боламыз. Ол жерде өте мықты ақпараттар барлығы беріледі. Сонымен давайте, сіздерге сәттілік тілеймін, ал достарыңа айтуды тоже ұмытпаңдар.